Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғары қазақ педагогикалық колледжі. Мен филология бөлімінің 3-ші курс студенті Темірғалиева Аделя. Бүгінгі сабақтың тақырыбы екінші дүниежүзілік соғыс жылдарындағы Қазақстан. Сабақтың мақсаты мәтіндегі ақпарат негізіндегі факті мен көзқарасты ажыратып, оқшау сөздердің сөйлемдегі орнын анықтау. Ең алдымен берілген сілтеме бойынша бейнебаянды тамашала. Бірінші тапсырма: мәтінді оқып, негізгі ойды анықтауға бағытталған жауаптарға қарап, сұрақтар құрастыр. Бұл тапсырмаға арналған дескриптор. Бірінші: мәтінді оқиды 1 ұпай, сұрақтар құрастырады 1 ұпай, барлығы 2 ұпай. Бұл тапсырмаға 10 минут уақыт беріледі. Жарайсың. Жасаған жұмыс бойынша өзіңді смайликтер әдісі арқылы бағала. Бірінші: барлығы түсінікті, екінші: жартылай түсінікті, үшінші: түсініксіз. Екінші тапсырма: мәтінді оқып, мәтіндегі ақпараттың тиімді және тиімсіз жақтарын жазады. Бұл тапсырмаға арналған дескриптор. Бірінші: мәтінді оқиды 1 ұпай, тиімді және тиімсіз жақтарын жазады 1 ұпай, барлығы 2 ұпай. Бұл тапсырмаға 10 минут уақыт беріледі. Жарайсың. Жасаған жұмыс бойынша өзіңді бағдаршам әдісі арқылы бағала. Қызыл түс орташа, сары түс жақсы, жасыл түс өте жақсы деген белгі. Үшінші тапсырма: сандар сөйлейді әдісі арқылы берілген яшықтардың бірін таңдап, сұрақтарға жауап бер. Бұл тапсырмаға арналған дескриптор. Бірінші: яшық таңдайды 1 ұпай, сұраққа жауап береді 1 ұпай, барлығы 2 ұпай. Бұл тапсырмаға 10 минут уақыт беріледі. Жарайсың. Жасаған жұмыс бойынша өзіңді бас бармақ әдісі арқылы бағала. Бірінші: өте жақсы, екінші: жақсы, үшінші: орташа. Үйге тапсырма: екінші дүниежүзілік соғыс жылдарындағы Қазақстан жайлы қосымша ақпарат жазу.